2018 жылы мемлекет басшысының тапсырмасын орындау үшін мемлекеттік меншік және квазимемлекеттік сектор ұйымдарына түгендеу жүргізілді. Оның нәтижесі бойынша 9 қарашада үкімет жекешелендіруге жататын ұйымдар санын 48 бірлікке ұлғайту туралы қаулы қабылдады. Осы объектілерге сату алдындағы дайындықты жүргізу қажеттігін ескере отырып, оларды 2019 жылдың соңына дейін сатуды ұсынамыз. Осыған байланысты мемлекеттік органдар мен ұйымдарға осы бағыттағы жұмысты жандандыру және осы объектілерді сату нақты мерзімдерді бойынша қаржы министрлігіне ұсыныс енгізу қажет. Мемлекеттік органдар қызметінің тиімділігін арттыру мақсатында ұлттық экономика министрлігі артық және қайталанатын функцияларды анықтау тұрғысынан мемлекеттік органдардың ведомстволық бағынысты ұйымдарын функционалдық талдауды келесі жылы аяқтайды. Осы жұмыстың қорытындысы бойынша министрлік мемлекеттік органдардың ведомстволық бағынысты ұйымдарын одан ары оңтайландыру бойынша ұсыныстар дайындайтын болады. Сонымен қатар, сіздің тапсырмаңызға сәйкес 2020 жылға дейін ведомстволық бағынысындағы кәсіпорындарды құруға мораторий енгізу жоспарланып отыр. Мемлекеттік органдарға жұмыс істеп тұрған ведомстволық бағынысты ұйымдардың әлеуетін пайдалану ұсынылатын болады. Қазіргі уақытта келісу рәсіміне өтіп жатқан тиісті қаулының жобасы әзірленді. Ағымдағы жылғы 14 қарашада елдегі капитал нарығын дамыту үшін маңызды оқиға болған мемлекет басшысының қатысуымен Астана халықаралық қаржы орталығы биржасында Қазатом өнеркәсібінің мәмілесі бойынша бірінші сауда-саттық сессиясының ашылу өтті. Барлығы жалпы сомасы 168 миллиард теңгеге Қазатом өнеркәсібі акцияларының 15% шығарылды. Қор тобының қалған компанияларын IPO-ға шығару 2019-2020 жылдарға жоспарланып отыр. Атап айтқанда 2019 жылы Қазақтелеком мен Эйр Астан акцияларын сату жоспарланып отыр. Осыған байланысты ұлттық компаниялардың бірінші басшыларына Қазатом өнеркәсібі өткізген IPO тәжірибесін ескере отырып, осы компаниялардың сату алды дайындығын сапалы өткізу қажет деп санаймыз. Назарларыңызға рахмет.